Қазақстан атын өзгертуге ешқандай қатысым жоқ. Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов бүгін журналистерге берген сұхбатында осылай деп мәлімдеді. Естеріңізде болса, Франциядағы басылымдардың бірі Ерлан Ыдырысовтан сұхбат алған болатын. Сол кезде Қазақстан өзінің стан жалғауынан айырылады, елдің атауы өзгереді деп сыртқы істер министріне сілтеме жасап ақпарат таратқан еді. Бірақ министр бүгінге берген сұхбатында елдің атауын өзгертуге ешқандай пікір айтқан жоқпын. Француздық тілшілер менің сөзімді бұрмалап берген дейді. Я сказал, что эта тема сейчас у нас активно. Менің айтқаным, бұл тақырып қазір еліміздегі бұқаралық ақпарат құралдарында қызу талқыланып жатыр. Бірақ жақын арада ел аты өзгере қоймас дедім. Осы сөзімді әрі қарай өз қалаулары бойынша бұрмалап жазған.